Сәлем достар, бұл сіздермен мен Ботам. Мен қазір машиналарға арнаған паркур ойынының екінші бөлімін түсіріп жатырмын. Сіздер арнаға тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал біз кеттік. Мына есікті біз жасамыз ба, әлі өзі ашыла ма? Так, өзі ашылады, рахат қой, онда кете берейік. Так, мынаудакі өзі ашылады. Оппана, ана жерде бұрылатын стопқа қойдық. Так, алдымызда екі ойық тұр. Сосын табиғат әдемі болып тұр. Ар жақта бүкіл таумен бірдей болып тұрған сияқтымыз ғой. Екі ойықты көрімді құлап кетер садым ғой. Жақсы өтіп кете береміз. Алдымызда тағанда кесетін балта тұр. Біз кесіп тастады ортасымызда. Так. Мұнадан да өтіп кетеміз ау біз. Оп-оңай. Артын соғын мешкетпіз. Достар, мен финишқа жақына келе жатырмын. Финишті мен көріп тұрмын. Осының үшінші бөлімін шығарсын десеңіздер, осы видеоға 4 лайк жинап тастаңыздар. Қазір бір жаңа жерден секіреміз. Анау біз видеоға түсіретін шығар. Так. Ал газ. Опа. Оттық. Ал ендеше қош сау болыңыздар.